Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер. Заманауи мұғалім YouTube арнасына қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге 21 ғасыр көшбасшысы интеллектуалды ойынының жаңа версиясын көрсетем. Бұл версия, осы соңғы версиясы, сол бойынша құрастырылған, барлық 4 кезеңнен тұратындай дайын сұрақтарымен бірге, жоспарымен бірге, дайын осылай жоспарымен кез келген сыныпқа сайыс сабақ ретінде, мысалы сыныптан шара ретінде, мысалы сайыстырып өткізуге жарайтын осындай шаблон. Бұл жерде барлық пәндер бойынша логикалық сұрақтар барлығы бар. Қазір мен осыны ашып көрсетейін, бірінен бастап. Мысалы, бұлай 4 кезеңнен тұрады. Міне сөре тура өзі сол соңғы версияда қалай тура солай жасалған. Пока слайдпен ашам, бұлай көреміз. Міне. ғасыр көшбасшысы. Осылай басталады. Бұл жерде андай өзінің осындай зуылы бар, ішінде тұрады. Дайын сіздерде де тура осылай ашылады. Мына жерде мен оқушының аты деп қойдым, оқушылардың аттарын жазып қойсыздар. 6 оқушы қатысады. Соңында ойынды аяқтауға басамыз. Мына жерде қазір әрбір кезеңді бөлек-бөлек көрсетемін. Ең алдымен бірінші кезеңнен бастаймыз. Бірінші кезең сөре деп аталады. Сөре кезеңінде әр оқушыға 5 сұрақтан қойылады. Бұл жерде қазылар алқасы бал қойып отырады. Енді мектепте неде қолданғаннан кейін біз қазылар алқасы бағалайды деп сөйтіп көрсетеміз. Мысалы осылай сұрағы шығады. Бірінші сұрағы, одан кейін жауап шығады. Міне тексеруге басатын болсам, мына өтіп кетті қазір. Жаңағы нені ашамыз. Міне. Тексеруге бассам, міне жауабы шығады, келесі сұрақ шыға береді. Осылай әрбір оқушыға өзінің сұрағы шығады. Мен енді мына жерде әртүрлі сұрақтар қойдым. Оңай сұрақтарын өзгертуге болады. Дұрыс жауап берсе мынаған басамыз. Қате жауап берсе мынаған басамыз. Қазылар алқасы өздерінің балдарын қойып отырады оқушылардың, әрбір оқушының. Міне бесеуіне де жауап беріп болды. Бешті бір рет басып жіберсек, келесінен ашады. Осылай бәрінде бар. Міне бәрін ашудың қажеті жоқ, өйткені мен білесіздер барлығын дайын жасаймын осылай. Қазір тез көрсетуім керек. Осылай 6 оқушыға болғаннан кейін, 6 болғаннан кейін келесі кезең деген шығады. Осыған басамыз. Сол кезде жаңағы неге қайттан келеді. Осы жерде қазылар алқасы осы оқушылардың балдарын бір рет айтса болады. Айтатын негізі. Осындай бірінші кезеңде осындай балды жинады деп. Одан кейін екінші кезеңге өтеміз. Екінші кезеңде тура солай жаңағы өзінің соңғы версиясы бойынша құрастырылған қарқын деп аталады. И осындай жұлдызшалар түрінде келеді. Бұл жерде әр оқушы 5 жұлдызшадан таңдайды. Мысалы, дұрыс жауап бере алмай қалса, басқа оқушы жауап береді деген сияқты ғой. Мысалы, 5 таңдайды, 5-тің сұрағы шығады, осылай тексеруге басса жауабы шығады. Міне, басты бетке ораламыз. Мына жерде таңдалған нет жоғалып отырады. Келесі, мысалы, 14-ті ашты, ең үлкен шөл дейді. Мысалы, осындай логикалық сұрақтары бар, теориялық сұрақтар бар. Дұрыс болса, қате болса мынаған басып отырасыздар. Бұл жағынан міндетті түрде қолдануға болады. Мына ашылғандар осылай жоғалып отырады. Барлығы істейді, сұрақтары дайын жасалған. Енді келесі кезеңді көрсетейін. Келесі кезең, мысалы, 3-ші кезеңге басамыз. Осы жерде балдарын айтады, одан кейін 3-ші кезеңге өтеміз. 3-ші кезең бақ пен бап деп аталады. Бұл кезеңде әр оқушыға 15 сұрақтан қойылады. 15 сұрақтан әр оқушыға қойылып отырады. 1 минуттың ішінде қанша сұраққа үлгереді? Осыны қосып қоясыздар. Жоспардың ішінде әр оқушыға 15 сұрақтан 90 сұрақ сол жерде дайын тұр. Енді мынаны өзгертуге болады. 5 сұрақтан деп, мысалы, мектепте қолдану үшін 45 минуттан асып кетуі мүмкін деп ойласаңыздар, азайтуға болады. 5 сұрақтан қойсаңыздар да өз қалауларыңыз. 1 минут. Осы уақыттың ішінде сұрақты қойып үлгерулеріңіз керек. И қанша дұрыс жауап берді, қанша қате жауап берді, қазылар алқасы оны санап бағалап отырады. Келесі кезең 4-ші кезең. Қазір 4-ші кезеңді ашып көрсетем. 4-ші кезең мәре деп аталады. Мәре кезеңінде осылай 6 сандықша бар. Тура сол жаңағы версиясы бойынша барлығы тура өзінше барынша солған ұқсас етіп құрастыруға тырысқанмын. Енді қазір мысалы бір 3-ші сандықты ашып көрейік. Сандықшаның ішіне ашыңыз дейді. Сандықшаның ішіне басатын болса осылай шығады. Біріншісі тұлға тану, екіншісі логикалық сұрақ. Мысалы, қайсысын ашамыз? Тұлға тануды ашайық. Осылай тұлғаның суреті шығады. Осы кім екенін анықтау керек. Оқушы жауап бергеннен кейін мынаған басамыз. Жауабына
дұрыс жауап берді ма, қате жауап берді ма, оны қазылар алқасы бағалайды. Одан кейін келесі не бізде ол логикалық сұрақ. Бұл жерде сурет қойсаңыздар да болады. Мен осындай гифтермен әдемірек көрінеді деп осылай қойдым. Мысалы бұның жауабы, жауап бергеннен кейін мынаған басамыз. Мысалы ат тұяғын тай басады деген. Мынау ат, мынау тұяқ, мынау тай деген сияқты. Осындай логикалық сұрақтар. Келесі былай басам. Мына 3-ті аштық. Енді келесі 4-ті ашамыз. Өстіп аша береміз. Барлығында өзінің несі бар. Мысалы мына жерде мен сразу логикалықты ашып көрсетейін. Мынау қандай? Мысалы жығылған, жығылға жұдырық деген сияқты осылай. Мысалы жығылғанға жұдырық деген сөз тіркесі болуы мүмкін. Ол жерде мысалы әртүрлі не болады, мақал мәтел болуы мүмкін. Сол себепті осындай нелермен құрастырылған. Мысалы Қадыр Мырза Әли деген сияқты. Келесі деп өстіп ашып, мына жердегі 6 сандықшаны ашып, сұрақтарына жауап береді. Одан кейін келесі кезең дегенге басатын болсақ, осы жерге келеді. Осы жерде оқушылардың барлығының жинаған ұпайларын айтып, жеңімпазды анықтайды и марапаттау рәсімі өткізіледі. Одан кейін ойынды аяқтау деген батырмаға басам, ойын аяқталады. Яғни бұл кезең шаблон барлығы дайын. Мен қазір жасап қойдым. Сұрақтары барлығы жазылған. Бірінші кезеңде 30 сұрақ, екінші кезеңде 30 сұрақ, үшінші кезеңде 90 сұрағы бар, дайын. Мына жерде жоқ, слайдтың ішінде жоқ, бірақ мына жоспарында бар. Міне көрсетейін. Мына жерде міне 30 сұрағы тұр. Сөренің. Одан кейінгінің 30, мынау бақ пен баптың міне мына жерде міне көрсеңіздер болады. 90 сұрақ бағып қойылған барлығы. Одан кейін мәре кезеңінде мысалы суреттерімен осылай жауабымен жазып қойдым. Осылай қойдым міне логикалық сұрақтардың суреттері и қорытынды барлығы бар. Жоспарда барлығы дайын. Енді мыналарда қазір қалай өзгерту керектігін көрсетейін. Қысқа көрсетейін. Өте қиын емес, жеңіл шаблон. Мына жерде сұрағын жаза бересіздер өзгертіп. Кезеңдердің атауын жазып қоюға болады. Мынаның несін өзгертуге болады? Мысалы, кезеңнің атауларын өзгертуге болады. Өздеріңіз қалауларыңызша өшіріп жазып өзгерте бересіздер. Енді сұрақтарын қалай өзгертемін десеңіздер, мынаны өшіресіздер. Мен жазған сұрақтарды орнына өздеріңіздің сұрақтарыңызды жазасыздар. Копировать етіп қойылса да болады. Жауабы деген алар, мысалы осы жерге жауаптарын қоясыздар. Ол түсінікті, ол ешқандай қиын емес. Енді мыналарда тура солай сұрағын жазып, жауабын жазып шықсаңыздар болды, өзгертіп. Тағы да қайсысы? Енді мен сәл сіздерге қиындау болатын нелерді ауыстыруды көрсетейін. Мысалы қиын емес негізі. Бұны да бір рет көрсетейін. Мысалы суретті қалай ауыстырамыз, соны көрсетейін. Мына жерде рамка бар, осын задний план жасаймыз. Сол кезде мына сурет шығады. Осыны изменить рисунок деп осы жерге суретті қоямыз. Одан кейін қайттан мынаны задний план етіп қоямыз. Сол кезде анимация сақталып қалады. Егер сіздер мынаны өшіріп тастап суретті қойсаңыздар, тура былай шықпай қалады, мындай шықпай қалады да, міне. Осылай рамка келіп, одан кейін сурет шығып жатыр ғой. Осы анимация өшіп кетеді. Сол себепті жаңа мен көрсеткендей, мына суретті изменить ету керек болды. Сол кезде кез келген суретті интернеттен жүктеп алып, кез келген бір тұлғаның суретін қойып, мына жерге жауабын жазып қойсаңыздар болды. Анимациясы істей береді. Енді мына жерде мен гифтерді қойдым. Қаласаңыздар гиф қоясыздар, қаласаңыздар сурет қоясыздар. Өздеріңіздің қалауларыңыз. Аларды өшіріп тастап, орнына қоя саласыздар, болды. Мына жерге жауабын жазып қоясыздар. Өзгерту қиын емес, өте жеңіл шаблон. Қолданам десеңіздер болады, ішінде музыкасы барлығы болады. Кез келген сыныпқа сұрақтарын өзгертіп, неғып, сайыс түрінде өткізуге өте жақсы шаблон. Жоспары да бар, слайдта дайын. Дайын түрінде қолданасыздар ма, өзгертесіздер ме, өз қалауларыңыз. Осы шаблон керек болса маған хабарласыңыздар, сол жерде толығырақ айтатын боламын. Назарларыңызға рахмет.